отырмын достарымыз. Қайырлы күн. Қалай? Мүмкін қатып тұрақ? Жарайды. Достар, мен бүгін сіздерге дайындаған уағыз махаббат туралы. Құдайға шүкір, мен дұға еттім осы уақыт арқылы. Осы уақыт айтуға дайындалған кезде, осы апта уақытта көптеген бір көптеген оқиғалар орын алады. Рухани соғыстар болады. Тыныштығы жоғалту үшін соғыстар жасап жатады маған. Мен осы уақытты дайындап отқан кезде өзімді әрқашанда жұбатамын. Тыныш, сабырлы болды. Мен осы апта маған өте бір ерекше уақыт болды. Сол уақыт дайындап отқан кезде мен көптеген шешпешілікті сезіне бастадым. Маған бір адам келді. Оның бетінде сондай қорқыныш нәрсе болды. Анда жүгірді, мында жүгірді, невропатологқа барды. Невропатолог жазып отыр да маған. Маған миымда ісік бар деп айтты. Неге хирургқа бар? Анда бар, мында бар. МРТ жаса. МРТ-ның өзі не өзі сондай бол, сондай бір. Жұма күні сондай таулық не шықты. Қорытындысы. Мен басымда сол қорытынды естіген кезде әртүрлі ойлар болды. Осы ауруды уайымдайын ба, әлде уағыз туралы уайымдайын ба. Осы апта Құдай ерекше танып адамдар арқылы маған өзінің шешпешілігін көрсетті. Мен бір жерге барғанша, ол мәселе шешкенше, мен бір айыз ондадым, маған бір айыз ондайды. Маған сондай қабылдауыма келеді, біреуге қабылдауға барамын. Мен айтамын, отырыңыз, барыңыз тыныш қана, бәрі жақсы. Мен қабылдап отырған кезде, маған бір адам алып келді. Маған бір адам да келді, ол нейрохирург деп айтты. Оның мәселесін шешсін деп. Құдайға шүкір, танып емес адам арқылы Құдай әке жарылқап жатты. Мені сол керемет, бір керемет орын алды, мені осы МРТ-ға оңға жатылып кеттім. Маған дері керек айтты. Менде бір адам болған, негізі ол адамды мен алып тастадым да, бірақ сіздің әкеңізді сол адам орнына қойдым. Маған сұрақ қойды, сен нейрохирургты болған жасында, мен сізді есіме түсті. Әрине, мен сол уақытта мен ешкімде білген жоқпын. Құдайға шүкір. Басқаша болу мүмкін еді. Мен таңғалдым, қалай, қайдан? Қалай орын алды болын бәрі деп. Құдайдың сүйіспеншілігі ол мен үшін ерекше. Өткені ол тірі нәрсе. Осы біз шаңырақ қауымына біз әйелім деген басқа қауымынан келген едікпіз. Мен 10 жылдай, әйелім 15 жылдай басқа қауымда жүрдім. Біз сол жерде қызмет жасадық, көп уақыт сол жерде болдық біз. Ол жер мен үшін екінші үй сияқты болды. Біз кетер алдымызда. Мен сондай бір жалғыздықты сезіндім, әсіресе мейрам уақыттарында. Біз басқа қауым мүшелері мейрам тойлап жатқан кезде біз неге өз жалғыз сезіндік, біз неге шақырмайды. Мен қауымда сол соңғы уақыттарда мен балалар қызметінде жетекші болдым. Мен ол жерде мен тіпті жақын достарым мүлдем болмады. Біз қауымнан тыс, біз әрқашанда жалғыздықта қалдық. Бұл мен үшін өте ауыр болды. Әртүрлі себептерге байланысты біз шаңыраққа келдік. Біз алғаш келген кезде бұл жерде үлкен зал болған жоқ. Бірақ біз ол жерде біз
Sonday bir mahabbatı siz ne bildik? Kuday sonçalıkta rahmda olan sonçalık bizge sonday mahabbat tökken edi. Biz meramdan keyin arkaşan da biz sezingen jokpuz. Olerde, olarda jalgızdık, bizde jalgızdık degen sıyaktı. Biz oylandık. Nege osu adamdar bizde şakırat arkaşan da. Sol adamlar aklı kılday eke bizde öte kat jarılkan bulatın. Mağuşu, ol şike kılaydın bir rahmı tövülgen adam et. Mağuşu da adamdarga degen son çalıtı, mahabatı. Adamdarga solay kasalat. Rama yürü yolu talamağısız ba dep. Сондай қарсалы көрген кезде сіз сезінесің. Ол мені көріп отыр. Ол мені байқады, ол мені жақсы көретін. 100% осы қауымда, иә, кемшіліктер болды. Осы жерге көптеген адамдарды Құдай әке біз арқылы Құдайдың шешпешілігін көрсетеді. Біз бүгін бір тарауды оқиық. Йохан жазған ізгі хабар. Мен сендерге жаңа өсиет беремін. Бір біріңді сүйгіндер, мені қалай сүйгенде. Сол арқылы сендер менің шәкірттерім екенін көреді. Бір біріне махаббат арқылы. Осы оқиға соңғы пасхалдық кеште орын алады. İsa өзінің шәкірттерімен орын бірге өткізді кешті. Осы Гефсиман бағында осы İsa өте қатты дұға етеді. Сол жерге кетер алдында бізге бір өте маңызды нәрсе айтылады. İsa оларға өте ерекше керек нәрсені ол айтқан болатын. Шәкірттері İsa-мен бірге 3 жыл бойы қастарында бірге жүрді. Бәрібірде ол шәкірттері ол сондай осы әлемдегі адамдар сияқты болды. Шәкірттері өздерінің басқа адамдармен салыстырды. Мен не аламын, не беремін? Олар сонда көп деген пікір таратып болды. Мен жерде болсын, көкте болсын, кім ең мықты, кім ең ұлы деген сияқты нәрселермен олар арқасында дауласатын. Олар Бәтсая кеме жүрді. Сол уақытта жер лас болды, балшық болды. Үйге кірді олар, аяқтары лас болатын. Кірсе ешқандай үйде ешқандай қызметшілер жоқ. Олар бір-бірін сұрақ қоя бастады. Кім аяқтарын жуады, кім қызмет жасайды? Бірақ ешкім болмады қызмет жасайтын. Олар ойлады, осы жердегі ең лайықсыз адам біздің аяғымыз жуады деген сияқты. Сен жуатын айтайын десе ешкім жоқ, сен жуатын айтайын десе ешкім жоқ. Кім аяғымыз жуады? Желшілер. Ешқайсы қызметші болғысы келген жоқ. Осы әлемі адамдар істеген сияқты, олар да сол нәрсені қайталады. Сол кезде İsa өзіне қызметшінің рөлін алды. Осы әрекет арқылы, ол солардың аяғын жуу арқылы махаббаттың не екенін көрсетті. Соңғысы бірінші болады. Адамдар олар дайын болмады, олар ешнәрсені түсінген жоқ. Тіпті олар қауым құратын, осы әлем түкпір-түкпіріне ізгі хабар айтатын, олар ешқайсысы білген жоқ. Олар İsa-дан өте маңызды бір өсиет алады. Мен сіздерге жаңа өсиет айтамын. Бір-бірін қалай
сүйіңдер Құдайды қалай сүйгенде. Сол арқылы адамдар білесін болады, сендермен шәкірттерім екен. Негізі бұл жаңа өсет емес, бұл негізі ол заңдарда жазылған өсет болатын. Құдайды сүйіңдер. Құдайды қалай сүйгенде, маған айтқан адам солай сүйіңдер. İsa ol halalı sol aytılgan özet onlar için şaňa kiyinde kalan kaladı. Sol özet arkalı onlar sezmek gerek boldı. Олар ойлар, олар айтар мүмкін. Ол мен бірінші келдім, сен соңында келдің. Иса оларға бір ерекше уағыз айтты. Келесі 3 күн бойы бір-бірін айыптамаңдар. Өзіңді өзің айыптамаңдар. Сондай қайғы қасірет келсе де Қазір кесе де бір-біріңді жақсы көріңдер, бір-біріңді қолдаңдар, бір-біріңді шұбатыңдар. Бізге керек кітап көп деген бізге ережелер ұсынады. Сол көп деген ережелер бізге көмектеседі. Дұрыс пікір қалыптастыру үшін, дұрыс өмір сүру үшін. Исаға дейінгі аралықта 400 уақыт бойы Еврей халқында сондай Талмуд сияқты кітап болатын. Сол Талмудта жазылғандай, адамдар қалай өмір сүру керек, қалай жасау керек, соның бәрін үйрететін ережелер көп болды. Сендерге өмірге қасірет келген кезде сол үйренген көптеген ережелер саған мүлдем көмектеспейді. Сен өмірін сонда нәрсе орнаған, қайғы қасірет орнаған кезде, ешқандай заң сізге саған мүлдем көмектеспейді. Саған көмектесетін нәрсе ол сүйіспеншілік. Сіздер былай істесеңіздер болады. Жай ғана адамның қасында отырып, құшақтап, онымен бірге қайғырып, жылап, оны қолдасаңыздар болады. Ол адамға жай сөзден гөрі оларға ондай махаббат керек. Иса айтты шәкірттерге, кальменста болады. Жалған сот болады. Мені қорлайды, мені соттайды, мені айыптайды. Бірақ сендер қауым бірге болыңдар. Шайтан сендерді арқашанда сендерді бөлгісі келеді. Көп деген мыңдаған қауымдарға қай қауым мықты, қай қауым нашар. Адамдарды түсіне байланысты, ұлтына байланысты, қанша қаржы табатынына байланысты, түріне байланысты. Шайтан бөлгісі келеді сендерді. Бірақ сендер әртүрлі болғанына қарамастан бір-бірін арқасын сүйіңдер. Исаның алдында еркек не әйел, немесе орыс, не қазақ болған маңызды емес. Сіздерге тарихқа қарасаңыздар, көптеген ұлттар болды, мемлекеттер болды. Оның бәрі тарихтың еншісінде қалды. Құдай патшалығына барған кезде, Құдай патшалығында ешқандай да бөлек-бөлек жұмақ болмайды ол жерде. Католиктер үшін бір жұмақ, православтар үшін бір жұмақ, немесе америкалықтар үшін бір жұмақ болмайды. Егер сіздер жүректеріңде махаббат болса, адамдар сол арқылы менің шәкірттерім екен көретін болады. Матай жазған ізгі хабар айтқандай, соны мен. Сен Құдайға құрбандық ұсынып келген кезде, бірақ естеріңе бауырың саған ренжігін білсең, Құдайға сүйе тартуын тоқтай тұрып, әуелі сен өз бауырымен татыласып кел, сосын Құдайға сүйеңді ұсын. Қауым ішіндегі қарым-қатынас ол өте маңызды нәрсе. Сол сияқты қауым ішіндегі қарым-қатынас біздің Құдайға деген қарым-қатынасымыз. Болуымыз керек.
айтады бізге. Сен тұра тұр. Сен мазақтағын келетін білемін. Сен тұқтай тұра тұр. Бір шешен ана қасындағы бауырымен татуласып кел. Сосын, мүмкін сен е, дұрыс деген шығарсың. Е, мен түсінем сен дұрыс дегеніңді. Бірақ сен тұрыс. Ол үшін, мен үшін, өзің үшін. Бұл деген мәселе, оның өзінің дұрыс болғандығы мәселе емес. Мысалға сен күйеу, бүгін әйелді ренжітіп келдің. Ренжітіп келу арқылы сен құдай алдына келіп тұрсың. Сен құдай алдына келіп қызмет жасаған келіп тұр, дұға еткің келіп тұр. Сіздер өзінше бір айзадан жатып келу мүмкін, бірақ жүректерінде махаббат болмайтын болса, егер қарым-қатынастан дұрыс болмаса, оның бәрі екіжүзділік болады. Осы қауымда жасаған көптеген қызметтер махаббат болмаса сізде жасаған қызметтердің бәрі де ешқандай да мән мағынасы жоқ болмайды. Біз егер адамдармен қарым-қатынас дұрыс болмайтын болса, біздің сенің бір-бірін жасаған қарым-қатынастарың, құдаймен жасаған қарым-қатынастарың ешқайсысында маңызы жоқ. Бірінші орынды орнына қатыстырғандай, сендер адам және періште тілмен сөйлегенмен, бірақ махаббат болмаса, оның бәрі бос нәрсе. Сен пайғамбарлық дарын болғанмен де, сен барлық құпияны білгенмен де, бірақ сенде махаббат болмаса, ол мағынасыз. Сен тау қопарғанмен ол да мағынасыз, махаббат болмайтын болса. Өзіңді сол құрбан қылсаң да, бірақ жүрегіңде махаббат болмаса, оның бәрі бос нәрсе. Мен сіздерге махаббат туралы, сүйіспеншілік туралы уағыз айтқанмен, бірақ мен жүрегімде сүйіспеншілік болмаса, оның бәрі бос уағыз болып есептеледі. Мен әдемі сөйлеуім мүмкін, бірақ мен жүрегімде ешқандай адамға деген сүйіспеншілік болмайтын болса, мен сөйлегенім бос әурешілік бәрі. Менің өмірім сондай кереметке толы болған менде, мен барлығы сыйлауым мүмкін, мен дана адам болуым мүмкін. Бірақ мен солардың дұрыс түсінбейтін болсам, менің сондай рухани құндылығым нөлге тең. Біз адамдар алдында сондай бір беделді, сондай бір керемет адам болып көрінген менде, жүрегіңде махаббат болмайтын болса, сен жай бос адамсың. Мен қауыма келуім мүмкін, мен күні бойы мен әдемі киінуім мүмкін, мен қадайға қымыз жасауым мүмкін. Бірақ мен өмірім әділ және сүйіспеншілікке толы болмаса, мен сол адамдарды, мен қызмет ететін адамдарды мен мүлдем сүймейтін болсам, мен тіпті өз денімді берсем де, мен өзімді берсем де, бірақ махаббат болмайтын болса, мүлдем бос нәрсеге айналады да. Өйткені сенің сондай ұстанымың бос нәрсеге құрылған. Жарайды, Рома, кәнеке, адамдар қалай сүйуге болады? Барлық адамды қалай сүйуге болады? Әрине, мен қауымда көп адам танымаймын, кейбіреу тіпті маған мүлдем ұнамайды. Олар өзге тілде сөйлейді. Әрине, сен әдемі тілде сөйлейсің. Сен сондай идеальный адамсың. Бірақ Иса маған бір жай ғана бір сөз айтты. Таудағы уағызда айтқанда Исаның, егер сен адамға қара, егер сен тілі арқылы адамды қорлаған болсаң, сен демек сен ол адамды жек көресің деген сөз. Егер сен әйелге ұрланып соқтанып қарайтын болсаң, онда ол неке адалдығын бұзу.
махаббат ол бір әдемі керемет сізді бір айтуы мүмкін мен сол махаббатты мен мүлдем сезіне алмаймын мен солай бір шешім қабылдауым мүмкін жарайды мен сені жақсы көруге тырысамын мен сені жақсы көремін мен әуелі адамдарға қызмет жасаған кезде мен өзі сезіне бастаймын мен адамдарға қызмет жасап жүрмін демек менде махаббат пайда болды адамдарға деген мысалға шығыс мәдениетінде ана нәрсе бар екі адам некелеседі бірақ ол бір бірін сүймейді неге десең өйткені ата аналары қалағанды солай қосты да оларды бастапқыда мүлдем сүйіспеншілік болмайды бірақ уақыт өте келе адамдар таңғала бастайды өте қызық мына жұптарда өйткені сен іс әрекет арқылы іс әрекет көрсету арқылы көп нәрсе өзгере бастайды кәнекей біз екі әрекет жасап керек бірінші қадам адамдар қалай жақсы көруге болады жүрегіңді ашу ол адамдарды қалай бар солай қабылдай білу екінші қорытындылардан қатты айтылғандай қорытындықтар немесе астаналықтар мен сіздерге ашық түрде айтамын біз сіздерге таза жүрекпен махаббатты көрсете білдік біз сіздер сондай жақсы көреміз бірақ сіздер соған жауап ретінде ешқандай махаббат білдірмейсіздер мен сендерге қарап айтамын сендердің ұрпақтарыңа сендердің балаларыңа жүректеріңізді ашыңыздар мен жүрегім бәріне ашық болуы мүмкін әкеме анама әйеліме балаларыма бірақ түсініксіз мен бәрін қалай жүрегіме сыйдырамын олар мені ренжітеді бірақ ол нәрсе менің жүрегімде кетпей қалады жарайды мен ол адамдарға махаббат көрсеткім келсе мен не істеуім керек кездесуге шақырыңыздар қонаққа шақырыңыздар немесе құшақшай қарсы алыңыздар құшақтаңыздар мен не істеуім керек мүмкін адамдарға күлімдеп қарсы алатын шығармын жай ғана күлімдеңіздер күлімдегеннің өзі сол махаббатқа жол ашуға үлкен жол болып есептеледі сіздер білесіздер ме осы бұлшықет қалай айтылады адамды күлуге итермелейтін біз кірген кезде адам көрген кезде менде көңіл күйім онша емес мен адамдарға қалай күлімдеп қарауым мүмкін мен саған айтамын бір біріңді сүйіңдер деп сіз жай ғана кішкене ғана бұлшықетіңізді қимылдатыңыздар жай ғана соны жеткілікті сіздерге біз сіздерге айтып отқан нәрсе ол бір әдемі бір ертек емес ол исадан шәкірттер сұрайды ең басты өсиет қандай бір біріңді сүйіңдер және құдайды да сүйіңдер ол тағы да адамдарға қарап айтады мен сіздерге айтқанымдай айттым ғой сіздерге білесіздер ма мен сол қауымға қайтып барсам 10 жыл бұрынғы болған қауымда мен сол қауымда болған кезде көптеген сенбеші адамдар шақырдым мейрамға оларға сондай ұнады қатты ұнады мен осы құдай қызметін тұрған кезде бір адам маған бүйтіп былай қарады мен сол кезде сол адамдарды көрдім сондай бауырмашыл
sonda mahabbatı tügülüp tur adamlar edi. Olardan da sonday şınayı mahabbat körüngen edi. Kader bilestir mi? Osı elimde mi sizden bir nese alın gelse o adamlardan bir nese talap etti de. Мен сол кезде көрген кезде сол қауымда мен сезіне алдым нағыз махаббатты. Мен күн сайын көрген кезде әртүрлі тілдегі адамдар, әртүрлі ұлттың адамдары, оларды махаббат көрген кезде мен Құдайға арқашан алғыс айтамын. Осы қауым кейде өсіп бара жатқан кезде кейде қауымдар махаббат жоғалта бастайды, өйткені адамдар бөліне бастайды. Мына жер менікі, анау шығады, мынау менікі деген сияқты. Ал қауым кішкентай болған кезде барлығы көрінеді, өйткені бәрін танисың, бәрін білесің. Бағушы тіпті сенің дәл алдында тұрады, мен шында деген сияқты. Сенің сенің дәл алдында бағушы былай былай өтеді. Сондай қауым сол кезде үй қауым сияқты болды тәжірибе жүзінде, өйткені адам аз болғандықтан. Сен сол қауымда жүрген кезде бірінші уақыт жоғалып кетесің, бірақ сол қауымға айтып кеткен кезде жаңа адамдар болады. Сен кімсің, қауымда бірінші мәрте келіп тұрсың ба деген сияқты. Адамдар өзің атын білмеуі мүмкін. Сенің атың кім? Немесе келесі жолы екінші мәрте көрген кезде мен ауыл адамның аты есімі кім еді деген сияқты. Ондай кейде есін жоғалтып аласың. Сіздер ұялмаңыздар ол адамның атын сұрауға, есімін сұрауға. Мен бір қауымда болған кезде маған бір бауырым айтты, сенің амин деген сөзің бізге жетпейді, сен баяғы солай айқайлап айтатын едің. Мен айтамын, мен сол баяғы амин сөзін айтамын. Шай ғана екеуміз екі түрлі қызметте болғаннан кейін сен мүмкін естімейтін шығарсың. Осы басқа мейрам болған кезде біз бір жоғалтып алдық, телефон звондаймыз, сен қайдасың, балдар қайда деген сияқты. Екінші қадам, қауымда ол әртүрлі ұлт болғаны, әртүрлі тіл болғаны ол маңызды емес. Маңызды нәрсе біз бәріміз де осы қауым бір мүшесі болғандықтан. Бір шайтан арқасында қауымды бөлгісі келеді. Достар, білесіздер ме, біз арқасында бәрімізде қауым бір мүшесіміз. Шайтан арқасында сондай бір қабырға қояды. Көпте Құдай арқасында сондай қабырғаны бұзады, шайтан қойып тастаған. Экран қарасаңыздар, біз бәрі әртүрліміз. Қазақстанда қарасаңыздар, көп деген сондай әртүрлі мәдениет, әртүрлі ұлттар, әртүрлі адамдар. Сол арқылы Құдай екеуімізге біз сондай дұға айтамыз. Біреулерге жай мадақтағанда тыныш қана Құдай мадақтауы мүмкін. Біреулер
эмоцияга берилип атат да мүмкүн. Бирөөлөр айлар айткан сыяктуу дуга айтуу кудай атат да мүмкүн. Кийбир адамдар сондай жылкынып туруп кудай мадактайт. Бирөөлөргө болсо сол мейрам убактында тыгылып бурушта отурган ыңгайлы, ага эч ким тийишпейт экен деп. Кудай мадактаган кезде бирөөлөр сондай айкайлап дуга айтуу мүмкүн, мадактоо мүмкүн. Ул калып чыкты. Мен солай амин деп айкайлаган кезде бир аллуя айкайлаган кезде бир баурубуз маган бытырлы карайт аркасында. Мен сонун мойн омурткасын уайымдайтын, мүмкүн омурткасын сындырып алатын чыгар деп. Әрине біздің қауымда ешқандай арнайы бөлек бөлек қызметтер жоқ. Біреуге тыныш қызмет жасайтын қызмет, біреу үшін эмоцияға беріліп жасайтын, бауырлар үшін жасайтын қызмет, ондай бөлінбеген біздің қауымда. Біз осы жерге жиналған кезде сіздер әйел мен еркекке қараған кезде екі түрлі тұлға да. Бір біз осы жерге жиналған кезде жан жақтан келсек те Құдай өзінің құпиятын ашатын сол адамдарға, біз әртүрлі болғанымызға қарамастан, біздің қауымның аты ол шаңырақ. Шаңырақ ол бір тұтастың белгісі. Егер шаңырақ алып тастайтын болсаңыздар, оның ұстап тұрған бүкіл ағаштар құлайтын болады. Осы шаңырақ қауымы көптеген адамдарды, әртүрлі адамдарды ешнәрсе қарамастан бір жерге біріктіреді. Осы мен осы қорынды алдын айтқым келетін нәрсе, мен әрқашанда шынайы көзқараспен қараймын. Әрине көптеген адамдар бар, кейбір адамдар сондай ұстамды, кейбір адамдар мүлдем қарама қайшы. Әрқайсысын жүрегіне қабылдау ол өте тәуекел. Біз басқа қауымда болған кезде біз ержігіттер уақытын өткізген болды. Ол жерде бір командир болды. Әрине сен түсінесің, әрине ол өмірлерін сондай мәселеге қойған. Олар Қырғызстанға барды, Құдай сөзін айтуға барған кезде. Бірақ біз сол кезде көрдік, олар жүректе соншалықты ашық екен. Сіз топта болсаңыз, осы жерге айтуы мүмкін, сондай жүректер өте Құдайға берілген деп. Мен үш күндік сол жиналыста мен барған кезде сол жер адамдарды көрдім. Мен сол адамдарға қараған кезде сондай өте қиын өмірден өткен болатын. Иә, есірткі қолданған адамдар, иә, бірақ сол арқылы көптеген ол қиындықтан өткен еді. Мен арқылға қызмет жасадым, содан кейін үйге бардым. Маған кішкене қиындау болды. Мен есімде жоқ, әйеліме үйге баратқан кезде қабылдасын ба, қабылдатқан жоқпын ба, әйеліме ескертпей ескерткен жоқпын ба, тіпті есімде қалмаған еді. Мен әрине ойлаған жоқпын, ол адамда мүмкіндік бар екен, жаңа жарылғысы келген, әрине оны мен көрген жоқпын. Мен сол адамды қараған кезде мен көп нәрсені мен сезіне алған болатынмын. Құдайдың сондай
Чексиз рахмат. Арине, ондай адамдарды жүрегіне қабылдау өте тәуекел талап ететін нәрсе. Арине, сен қателесуің мүмкін. Құдайға шүкір осы Болдемар бізге айтқандай, оның қызы. İsa sol ayakşı arka varan kezde sol bizge sol ördü bizge ikinci rit mümkündük berdi. Ol tabi keletti. Ol da İsa da bizde şakırat. Dəz olay istegenimizde. Kere kitapta sonunda öte tanım ol var. Söz var ol. Ol, alpı, əyeline olsun, dostlarına olsun, onda arınağın bir kerkitipte ədeme söz var. Sol sözü oqan kezde sizler bilestir mi, sol adamlar mı tağı, qarasanız, bılay qarasanız, o sizge əyeline demez, o sizge dostlarım demez, o sizge jaqın tanış emez, mülde tanış emez adamdır. Bilesin o Kuday ekes. O selim jaksı gördü. Künahkarın jaksı gördü. Osı korun arınan kattı oqı arqılı. Biz Kuday'a degen karmatlı o sarkı bilgi olad. Mahabat o şıdamdı. Mahabat kılanbaydı. Mahabat o özün joğarı götürmeydi. Mahtanbaydı. Adamga jaman oylamaydı. Adiletsizlikke qonbaydı. Şındıkka qonadı. Barlığın jabadı. Barlığın işinedi. Barlığın ümit atadı. Mahabat eşkaşanda toqtamaydı. Mümkün paygambarlık toqtaydı. Tilimiz bağıttıladı. Bilimimiz eskiredi. Kaneke biz bärimiz duğa etekşi. Men Kuday qalay jaqsı görüm mümkün. Osı kuşer kereken kezde biz oylamız mümkün. Olarımdır men jaqsı görüm mümkün bi? Arine adamdar aytuğum mümkün. Men sen jaqsı göremin. Bırak o narsen qabılda bizge öte qiyin narsen. Әрине, көп адам, адамдарын бәрі жүректерінде өкініш, реніш, өкпелі болу мүмкін. Бірақ адамдар өзгереді бәрі бірде. Мен сондай әділет нәрсе жасаған кезде олар мені кешіреді. Қылмыс жасаған кезде олар мені кешіреді. Мен қатер еткен олар мені кешіреді. Өйткені оларда махаббат болғандықтан. Құдай арқасында бізге сондай махаббат сепкен кезде, адамдармен қарым-қатынас өткен кезде бар нәрсе өзгеретін болады. Құдай әке, осы адамдар үшін алғыс айтамын Құдай әке. Осы адамдардың көздерінде қанша махаббатты көремін. Құдай әке, бізге көмектесші бірін табуға. Қасірет келген кезде, қая келген кезде, сол нәрсені біз жеңе алуымыз үшін Құдай әке. Бір-бірімізге бөлісе алуымыз үшін Құдай әке. Бір-бірімізге қолдау болуымыз үшін Құдай әке. Көп нәрсе, көп қиындық болса да, ол бізді саған деген кешпеушілігімізден ешқашан тоқтата алмайды Құдай әке. Құдай әке, сенен сұраймыз. Бізді үйретші, көмектесші бізге. Біздің қауымға көмектесші Құдай әке. Адамдардың жүректерінде махаббат болу үшін. Құдай көмектесші бізге, дау жанжалды шешуге.
sen махаббатың шом болса қан жақын деп отырсың ғой деген. Әр адам махаббатқа шом болса қан жақын деп отырсың ғой деген. Дұғай көмектесші бізге. Әр адам сені патшалығыңды іздеуге. Шынайы махаббат іздеуге. Адамдар кешіре білетін. Сол нәрсені құдай деген қолдана біз жатамдар. Ол сенің алдында Құдайдың күлі болсын шықты екен. Сенің махаббатыңда, сенің күшіңді өзіне қабылдап тұр екен.